Жамбыл облысының Мойынқұм ауданында заңсыз сексеуіл ағашын жинаған күдікті ұсталды. Бірлік Мойынқұм Ұланбел тас жолындағы көлікке құмда өсетін өсімдікті еліпті. Алайда оны шабуға ешқандай рұқсат қағаз болмаған. Оның үстіне телген ағаштар көкте жиналған көрінеді. Қазір бұл дерек бойынша тергеу жүріп жатыр. Осы дерек бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастау мүмкіндігі туралы шешімді қабылдау үшін аталған құжат Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339-шы бабында көрсетілген қылмыстық құқық бұзушылық бойынша арнайы тізімге тіркеліп, тергеу алдын ала тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.